Қайырлы күн білім алушы. Бүгінгі сабағымызда Әсет Бейсеуовтың «Қошақаным қайда екен» әніне талдау жұмысын және де саусақ қойылымымен жұмыс жасайтын боламыз. Алдымен сабағымызды бастамас бұрын автор туралы кішігірім мағлұматқа көз жүгіртейік. Қошақаным қайда екен әні 4-4 өлшемінде жазылған. Әнде бастан аяқ төмен жоғары төмен жоғары, яғни алма-кезек қағыстар қолданылады. Әннің негізгі екпіні орташа темпте жүреді. Қазір алғашқы тактиден бастап, әнді талдай отырып, және де дұрыс саусақ қойылымымен жұмыс жасайтын боламыз. Алғашқы тактидегі нота бізде ашық ля дыбысынан басталған. Яғни ля дыбысына біз бірінші саусағымызды қоямыз. Одан кейінгі дыбыстар ля-ля-ля-до. До дыбысына біз төртінші саусақпен барамыз. Содан кейінгі ноталар бізде бас бармақпен ля дыбысын аламыз. Астыңғы шекте төртінші саусақпен ми дыбысын алады екенбіз. Және де сол тұрған қалыпта астыңғы шекте бірінші саусақпен до дыбысына көшеді екенбіз. Ендеше осы алғашқы тактыны санау арқылы дұрыс қағыспен және де дұрыс саусақ қойылымымен ойнап көрейік. 1-2-3-4-2. Енді екінші тактыге көшеміз. Екінші тактыде берілген ноталар бізде яғни бас бармақтағы ля нотасы, астыңғы шекте екінші саусақпен ре дыбысын басады екенбіз. Бұл жерде берілген ұзақтықтар 2 жартылық нота. Бұны да санаймыз. Алма кезек қағыстармен. 1-2-3-4-2. Арғарай келесі такты осы тұрған бас бармақымыз ля дыбысында қалады, ал астыңғы шекте 4-ші саусақпен ми дыбысына көшеміз. Бұны да санау арқылы ойнайтын боламыз. Ми дыбысына біз 4-ші саусақты қойдық, одан кейін фа дыбысы, оған да 4-ші саусақпен жылжимыз, қайтадан ми, ре, яғни 4-ші, 2-ші саусақтармен жылжитын боламыз. Ойнап көрейік. 1-2-2. Одан кейін соль және до дыбысына көтеріліміз, оны бас бармақ және 2-ші саусақтармен басу арқылы ойнайтын боламыз. 3-2-4-2. 4-ші такты, ашық ля дыбысы. 1-2-3-4-2. Яғни әннің алғашқы бірінші сөйлемі бізде аяқталды. Осы алғашқы 4 тактыны қайталап ойнап көрейік. 1-2-3-4-2. 1-2-3-4-2. 1-2-3-4-2. 1-2-3-4-2. Арғарай бізде жалғасы тура бастапқыдағыдай ашық ля дыбысынан басталады. Тек 4-ші тактыде өзгеріс бізде пайда болады, яғни басқа ноталарға көшетін боламыз. 1-2-3-4-2. Біз бас бармағымыз до нотасына көшті, ал астың шекте ми нотасын 1-ші саусақпен алдық. Одан кейін тура осы қалыпта 2-ші саусақпен фа дыбысына көше салдық. Одан кейін бас бармақ әрине до дыбысында қалады, 4-ші саусағымыз тек соль дыбысына жылжыды. Тағы да бір ойнап көрсетейін. Жалғасына көшетін болсақ, бұл жерде до және ми дыбысынан басталады екен. Яғни бас бармақпен до дыбысын аламыз, астыңғы шекте 1-ші саусақпен ми дыбысын алатын боламыз. Одан кейін соль дыбысына 4-ші саусақпен көшеміз. Содан кейін фа және ми ноталарын басамыз 2-ші, 1-ші саусақтармен. Санау арқылы ойнап көрейік. 1-2-3-2.
жартылық ноталар 1 и, 2 и, 3 и, 4 и. Одан кейін ля және ре дыбыстарына көшеміз баспармақ және екінші саусақпен. 1 и, 2 и, 3 и, 4 и. Қайтадан ми дыбысына 4-ші саусақпен. Жартылық ноталар 1 и, 2 и, 3 и, 4 и. Одан кейін баспармағымыз ля дыбысында қалады, астың шекте 1-ші саусақпен до дыбысын басатын боламыз. 1 и, 2 и, 3 и, 4 и. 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 Соңғы ойнаған тактыларды мен қайталап көрсетейін, яғни саусақ қойылымдарын. Бұл жерде біз баспармақта ля дыбысы астыңғы шекте 1-ші саусақпен до дыбысын қолдандық, одан кейін миге 4-ші саусақпен жылжыдық, реге 2 мен доға 1-ші саусақтармен. 1 и 2 и 3 и 4 и дейміз да, соль си дыбысына көшкенде баспармақ және 1-ші саусақ қолданылады. 1 и 2 и 3 и 4 и. Яғни 3 и 4 и 2-ші жартылық нотаға баспармақ және 4-ші саусағымызды қоятын боламыз. Одан кейін өзімізге таныс ноталар қайтадан 1 и 2 и 3 и 4 и және ашық ля дыбысымен ән аяқталады. 1 и 2 и 3 и 4 и.